Мен Еңбекші негізгі мектебінің жетінші қазақ сынып оқушысы Сенбі Айбибі Ерболсынқызымын. Сіздердің назарларыңызға Шәкәрім Құдайбердіұлының өлеңдерін жатқа ұсынамын. Анық пен танық. Ойлаңыз, ақыл, білім қайда болмақ? Денеде қандай орын жайда болмақ? Білу, нану, ұнату ақыл ісі, қайтсе де, қайткенде пайда болмақ? Тән сезіп, құлақ естіп, көзбен көрмек, мұрын иіс, тіл дәмнен хабар бермек. Бесеуінен мида ғой хабар алып, жақсы жаман әр істі сол тексермек. Ой сонда неше толғау шимай салмақ, қайтсе жөні келер деп өлшеуге алмақ. Дәл сондай қылайын деп ұнағанда, әділетті жүрегін бір қозғалмақ. Бір билік сол жүректен шығарылмақ, денеге ол шымырлап әсер қылмақ. Ойыңды дұрыс деме, теріс деме, сол арасын анықтап байқа бірақ. Жарайды деп ұнаса, бас иземек, жек көрсе, жиіркеніп дірілдемек. Жүрегіңнің тілі жоқ, ымбалы сол, ұғып ал да бола көр соған көмек. Қазақта жоқ ақылмен ой бекітпек, нәпсі ұнаса болғаны, бәрі бітпек. Тәуекел деп ат қойып ықтималға, байлауы жоқ нәрседен пайда күтпек. Табамын деп талпынып ойына алмақ, өз әлінше одағы сынға салмақ. Аз ойланса қазақтың басы қатып, зиян істі пайда деп қойып қалмақ. Ықтималдың есігі екеу болмақ, ішіне пайда, зиян бәрі толмақ. Нысананы сығалап дәлдеп атпай, көзін жұмып оқ атқан қайтып оңбақ? Іс қылады таптым деп біздің қазақ, онан көрген пайдасы болады аз-ақ. Аяғында ол ісі зиян шығып, көрінгенге күлкімен болар мазақ. Арам оймен ар сатып, үзіп жұлмақ, міне пайда қылдым деп мақтан қылмақ. Біреу білген айланы біреу біліп, өзі құрған дарына о да асылмақ. Шолақ ойлап, шолтаңдап сырттан сымақ, аса мықты жан шығып көзден тымақ. Аударасып жүргенде ауып кетіп, абыройың ашылар, байқа, шырақ. Шолақ ойдың аяғы осы болмақ, біраз күн көңілдің хошы болмақ. Арсыз, арам, асығыс, айлакестік, мұның бәрі шайтанның досы болмақ. Құдай кешер, Алла деп күнә қылмақ, ар кетіріп, ант ішіп, жан сатылмақ. Не жалғанда немесе ақыретте оңалмастай өкпеден бір атылмақ. Иманым. Күн аязда терезеге неше түрлі гүл түсер. Сонша әдемі түсті неге, кім түсірді, ой жібер. Нысабыңмен ойласаң сен, істей алмас оны адам. Ең адамның шеберінен соны алған жан шебер. Сипаты көр, тосып алда, жалпақтаған жауса қар. Таза тексер, көзді сал да, қандай оның түрі бар? Таң қаларсың ойға салсаң, қар жасағын шытырасың. Жаралыстан ғибрат алсаң, болар едің ой құмар. Неше түрлі гүл, жапырақ, әрбіреуін қолыңа ал, құры көріп қойма бірақ, онда не бар, ойға сал. Түсі қандай, түрі қандай, тамыры бар неше тал десе, қарап тексере алмай, ұқпадым деп айтпа жал. Өлсе өсімдік, тіріледі күн жылытып тамса су. Кейі тамақ, кейі дәрі, кейі арақ, кейі у. Тән терезе, ой қожасы, ойлап анық байқасаң, бар ғылымның түп атасы таза ақылмен ойлану. Зор мұхиттың дариясынан ең түбінде бар балық, денесінде сол балықтың бір нұр бар жап-жарық. Сол жарықтың арқасымен азық аулап күн көрер. Оқы ғылым, нанбасаң сен, жалғаса мен бұл анық. Тағы бір шөп ортасында тіпті тәтті балы бар. Тарауының ең басында өткір ине талы бар. Балға қонса бір шыбын кеп, шаншылады инелер. Қылды қорек көп шыбын жеп, таң қыларлық жайы бар. Сиқырына таң қалатын тас бар, аты магнит. Темі оған құл болатын бар осындай қасиет. Магниттің қуаты еді құбылнама дегенің, терең оймен тексереді, табады ақыл керемет. Мына маржан судан өскен тал сияқты жануар, адам еді оны кескен, тағы өсетін жаны бар. Тіпті кетпес шын жоғалып, байқасаңыз, барша жан тағы дене тауып алып, тағы өседі қайтадан. Түрлі жандар дене түрлеп, өзгеріп тұр бұл ғалам. Жоғалатын нәрсе жоқ деп айтты ғылым байқаған. Көзге сеніп, ойға сенбей, жанды жоқ деп қаңғырып, адасып жүр ақты көрмей, көңілі соқыр көп надан. Ана сансыз кереметті кім жаратса, ие сол десе, нетті қойса бетті хақиқатқа жайнаған. Шала дінмен қате пәннің соңына ерме, шынға ер. Міні жанның, міні тәңірің, міні діннің, міні иман. Тура жолда қайғы тұрмас, тура жолда қайғы тұрмас, шат болайын бер ара. Қайғы, рахат бәрі бір бәс, ешбірінде жоқ тұрақ. Келсе бейнет, келді кетті, болса уайым, болды не? Ақ жолына бұрма бетті, бас нығыздап мықтырақ. Мен мешітке келмеді-ау деп сөкпе сопы молдалар, еркін аяқ кетті билеп, шын хақиқат жолды нап. Сіз бояулы дін тұтасыз, мақтаныңмен пайда үшін, сусын емдеп у жұтасыз, кетпегейсіз бір құлап. Таза ақылмен таппаған дін шын дін емес, жындылық, қармалған бір соқырсың, өлген оймен көз құлақ. Ескілеше қу қазыққа байланып мен тұрмадым, жан емеспін жаңалыққа көрсе қызар қиқарық. Мен хақиқат құрбаныңмын, берді бізге сәулесін, кетті сұм түн, шықты нұр күн, мінді көңіл шымпырақ. Кезсе ойым барша барлық, ақылымның тұтқыны, неге болды, не боларлық, бәрін өлшеп тұр сынап. Тән көретін бастағы көз бас, байқамайды жан сырын, көрде ақылға сал деген сөз, көз керек қой ойлырақ. Хақиқатты дәл көруге жан көретін көз керек, бас көзімен сенделуге бізге рұқсат жоқ шырақ. Сөнген ойды жандыруға жан берерлік сөз керек, жаны жоқты нандыруға жан керек қой милырақ. Молдалардан дін сұрасаң, сандырақтап сандалар, пәншілермен бас құрасаң, жан құдай жоқ дер тұрақ. Біз хақиқат елегіне осы екеуін елесек, түкке тұрмыз, керегі не, екеуі де қалжырақ. Пәнші дейді: қайда тәңір? Дінші дейді: менде тұр. Екеуі де сөзге нанды, таза ақылдан жоқ сұрақ. Пәнші нанды бес сезімге, дінші адасты жолынан. Сал ақылға, дұрысы не, дәлелін тап жақсырақ. Кім жасаса зор машине, онда не қалар? Құдіретінен қалды, әрине, сайраған із шамшырақ. Түп негізді жаратушы меңіреуме, естіме, таза ақылға сынатушы тайқымай ай сен бірақ. Бәрі мақсатпен жаралған, есебі жоқ барша әлем, неге керек бос жатуға, тәңірі жоқ таңтырып? Шынды білмек ойласаң, сен алдыменен жанды біл, ең керекті үш сұрақпен жан құлағын қой бұрап. Келдім қайдан, қайтсе пайдам, өлгеннен соң не болам? Мен деп, мен деген жан ақыл айнам, жоғала ма сол шын-ақ? Бар болған зат жоғала ма, жоқтан әсер қала ма? Аш көзіңді, тұмшалама, кетпе ақылдан тым жырақ. Осы әлемде барша барлық жанды ақылдың табысы, нәрсесі жоқ бос қаларлық, мейлі шөп пен топырақ. Шын сүю бар, жирену бар, мақсұты бар, еркі бар, жаратылған неге бұлар, осыны тап ой құрап. Барша әлемнің нәрселері болса жанның әсері, есті сол жан тәңірі әсері, тазалықты тұр сұрап. Шын таза жан тазалықпен тәңірісіне бармақ, ол мейірім, нысап, әділеттен ағызам деп нұр бұлақ. Мына жақта нәпсі жатыр қиянатты жастанып, бармайық деп қойшы батыр етегінен жұлқылап. Ындыныңа сені иесің, кімге көндің ерік беріп? Міне, байқа жан жүйесін, аса берме бұрқырап. Әділет пен мейірім, ынсап, құлшылығым тәңіріме, қиянатқа жанды жұмсап, жанбан отқа шарқырап. Жанға көнсем, жан иесі тәңірге де көнгенім, таймай өлсем, жолым осы, нәпсі қалсын жылап. Таза діннің шын негізін ұстаған бір пенде жоқ, дүние толған көп шатақ дін, бәрі бірдей шатпырақ. Дін тазасын діннен ізде, дін шатағын сынға ал, анық ана өзің ізде, айда ақылды қаттырақ. Шала дінде пәнде таппас, дін тазасын ой табар, еркін ақыл тіпті адаспас, кезсе кірсіз жарқырап. Шынды таптым, қайғы басты, шын сырымды айтайын, дін де, пән де қатты адасты, дау сабасты барқырап. Мақтау мен сөгіс. Біреу сені мақтаса, қуанасың, жамандаса, жабырқап суаласың. Мақтаған кім, сөккен кім, ондасың жоқ, бәрібір сен де елеме дуанасың. Дос мақтаса, не пайда онан саған? Дұспан сөксе, не кемдік көрдің жаман? Шын сөзбенен мақтаса, я боқтаса, мақтау пайда, зиян ба жамандаған? Ойда жоқпен мақтаса яки сөксе, қуанбақ не кейімек, өзіңе еп пе? Әділ жүрек, таза ақыл мақтайтұғын, солар сөкпес іс қылар жолды көксе. Дос мақтайды сен жақсы көрмек үшін, дұспан мақтар елірте бермек үшін. Есептемей есірік елін мақтар, көп нені айтса, соны айтып ермек үшін. Бұл үш мақтау берер ме саған пайда? Мақтаулыны бірерлік адам қайда? Өзіңнен ілгерілі сүйсін ерлік, жол таптағы ақылды солай айда. Кейде достар жамандар жоқ нәрсе үшін, дұспан сөгер сыртыңнан қайрап тісін. Өнері жоқ өсекшіл ел жамандар, өтірік пе, рас па, Көрмей ішін, келер кетер зиян жоқ мұнан тағы. Мін болмайды наданның қорламағы. Білімділі сөгерлік ісің болса, жоғалта бер айласын, ойла дағы. Тауып айтқан талаусыз мақтау боқтау, жақсы іске ындын, зиянға салап тоқтау. Көп наданның сөзімен құйқылжысаң, сен де жынды боласың есі жоқтау. Талап пен ақыл. Талап деген бір жүйрік тұлпар сынды, бабын таппай мінгенді қылар жынды. Тауға ұрама басыңды, тасқа ұрама, ал енді оған кісі қайтып мінді? Талап шапса ақылға мініп алып, жақсы-жаман бәріне бірдей салып, анық ақыл адымын аштырмайды, еш нәрсе одан құтылмас жетпей қалып. Талап деген ындын мен ентелемек, ойға алып, қызыққанын қылсам демек, ол ісі орайлы ма, орайсыз ба, ойланып оны ақылға салса керек. Тапқыш ой ғой ақылдың мағынасы, түбі жүрек болады, мида басы, орынсызға ұмтылтпай тоқтатуға. Талаптың алты түрлі бар ноқтасы: ынсап, рахым, ар, ұят, сабыр, сақтық. Талапқа алты түрлі ноқта тақтық, алтауының ішінде ынсап әділ, өзгесінің тізгінін соған ұстаттық. Ынсап деген аспайды, кем қалмайды, орнын таппай ол сірә қозғалмайды. Рахым жақсы көреді аяғанды, адамға қаттылықты ойға алмайды. Ар демек адамшылық намыс деген, арың кетпес жағыңа қарыс деген. Теріс ұғып жүрмесін мұны біреу, сөз емес, күншіл болып алыс деген. Намыс сол өзің қорлан кемдігіне, құрбыңмен ұмтылып бақ теңдігіне. Алмай өз алдыңғының аяғынан, соқтықпай өзің іздеп еңбегіне. Ұят сол аулақта ұял көргендей-ақ, ұрлаған малың шығып бергендей-ақ. Орынсызды істеуге өлгенше ұял, ұят өлімнен, ұят күшті өлімнен дегендей-ақ. Сабыр деген әр іске шыдамдылық, қатты керек адамға бұл бір қылық. Қолы жетпей талай жан ізденеді, осынан көп шығады адамшылық. Сақтық деген әрқашан байқап жүрмек, пайда ма, не залал ма, ескерілмек. Көргенін, естігенін есепке алса, сонда оңай әрбір істі ойлап білмек. Ойменен, талаппенен болды сегіз, айтылмай енді қалды неменеміз? Өзге жақсы мінездің бәрі дағы шығады осылардан түгел деңіз. Сабыр, сақтық, ой, талап болмаған жан анық төмен болмай ма хайуаннан? Ынсап, рахым, ар, ұят табылмаса, өлген артық дүниені былғағаннан. Жасымнан жетік білдім түрік тілін. Жасымнан жетік білдім түрік тілін, сол тілге аударылған барлық білім. Ерінбей еңбек еттім, еңбек жанды, жарқырап қараңғыдан туып күнім. Оятқан мені ерте шығыс жыры, айнадай айқын болды әлем сыры. Талпынып орыс тілін үйренумен, надандық тазарып кетті кірі. Таңбаймын шәкіртімін Толстойдың, алдампаз, арам сопы, кәпір қойдың. Жанымен сүйді әділет, ардың жолын, сондықтан ол есі терең ойдың. Толстой кәпір емес, кәпір өзің, дін емес, бәрі алдау айтқан сөзің. Көңілің соқыр, надансың, пейілің қара, нұр жарығын қалайша көрсін көзің? Көнбеймін дінді теріс бұрғаныңа, сопының бара қойман құрбанына. Хақиқат сырымды айтсам Толстойдың, мың сопыны алмаймын тырнағына. Адаспайсың ақылды арлыға ерсең, жолай көрме жылмайы сопы көрсең. Тапқыр, адал, ақ ниет адамдардың, алданбассың артынан ере берсең. Біреудің мінін кешірсең. Біреудің мінін кешірсең, саған да құдай кешеді. Бәрін де қылмай есірсең, төбеңді әлі-ақ теседі. Көңілі жұмсақ адамның күрмеуін тағдыр шешеді, рахымсыз пейілі жаманның орны дайын деседі. Мен досыңмын, жау емес, еліре берме қайта ту. Жүрегім дерті сау емес, сол себепті сөзім у. Ащы деп алмай қоймаңыз, аңсағанда керек су. Абайлап артын ойлаңыз, алды ғой алдап өңкей қу. Ақыл деген өлшеусіз бір жарық нұр. Ақыл деген өлшеусіз бір жарық нұр, сол нұрды тән қамы үшін жан жұмсап жүр. Тағдырдың қиын сырлы сиқырымен жан тәнге, ақыл жанға матаулы тұр. Жан тыныштық таппайды тән қамын жеп, тән бұзылса, тұрағым бұзылар деп. Ыстық, суық, аштықтан сақтау үшін зұлымдық пен айланы қылады сеп. Айуан етін, терісін, сүт пен күшін, ара балын, су балық, жер жемісін, құс денесін, жүні мен жұмыртқасын. басын сақтап жүр ғой дейсіз бе адам үшін? Олардың да ойы бар, өсіп-өнбек. Кімге оңай өмір өтіп, оты сөнбек? Адамның таза ақылы жанды қимай, амалсыз қиянатқа о да көнбек. Сөйтіп ақыл бере алмай адал көмек, зұлымдықпен адамды адам жемек. Адал еңбек, ақ пейіл, мейірім жоқ, осы болар таза ақыл өлді демек. Сондықтан адам залым әлемге жау, ебін тапса, қоймайды ешкімді сау. Жер білсе адамзаттың бұл қылығын, үстінен бәрін төгіп тастар еді-ау. Олай қылмай билесе бәрін ақыл, еш қиянат қылмаса, зорлық тақыл, таза еңбекпен тағдырдың пайдаланса адамды, сонда адам деген мақұл. Айна қойдым алдыма, айна қойдым алдыма, көрейін деп өзімді. Екі құлақ тарс бітіп, жел басыпты көзімді. Иіс білер мұрын жоқ, таза ақылдан ырым жоқ, түзелерлік түрім жоқ, жалған демес сөзімді. Ақ ниетім бұрын жоқ, жүрегімде нұрым жоқ, жасыратын сырым жоқ, айтпай арам безімді. Жалғыз мені деме қор, мені көр де сене көр, сен де емессің менен зор, дәл мен деп біл өзіңді. Адамның бәрін елесе аламын деп ірісін, бәрі өтеді әр қарай, сен де соның бірісің. Елікте қалмас бір адам, не ғылымды, не надан, біз сияқты барша жан сорға сатқан ырысын. Діні таза ешкім жоқ, сыртында май, ішінде оқ, түп қарны толған боқ, жасырып жүр мұнысын. Бостандық таңы атты, бостандық таңы атты, қазағым, көріңдер, арға ие басшының соңынан еріңдер. Таң артынан хақиқат күн шығады, еріншек, жалқаулық әдеттен безіңдер. Арамдық, аразды түбімен жойыңдар, өтірік, өсекті бір жола қойыңдар. Намыс, жігер бойыңа жиып қайрат, қажымай адалдық жағында болыңдар. Бірлік пен талапты еңбекке салыңдар, өнерлі елдерден өнеге алыңдар. Күндестіктің өзімшіл көзін құртып, ұмтылып ерлікті ел болып қалыңдар. Ар түзер адамның адамдық санасын, ақ жеңіп шығады арамның қарасын. Адал еңбек, ақ жүрек берер шешіп, таза ақыл қосылса әлемнің таласын. Адамның бәрі бір болмайды аласы, оларды бұзатын нәпсінің таласы. Ар билейтін заманда нәпсі өліп, бірігер еңбекте барша адам баласы. Адалдың жері жоқ ақырда жеңбейтін, тарихта әрқашан адал жан өлмейтін. Ақ иіліп сынбақ жоқ деген рас, нәпсі өлсе, өзімшіл, бұған кім сенбейтін? Таласпай бөліссе табиғат байлығын, қара жер тойғызар адамның барлығын. Махаббатпен бірлесіп еңбек қылған өмірдің көреді бақытты сыйлығын. Бұл өмір таусылмас жаңарар адамзат, арам ой ұмтылып, зорлықшыл болар мат. Адал етсең еңбектің жемісін жеп, шалқығалы ел-жұртым, боласың көңіл шат. Мен өлсем, ұрпағым, артымнан қаларсың, тілегім мақсұтты өмірден аларсың. Есіңе алып келгенде қабіріме, шаттықпен шалқытып әніме саларсың. Күннен неге түсіп тұр сонша жарық? Күннен неге түсіп тұр сонша жарық? 8 минут ширекте жерге барып, әншейін құр жарқырап тұрып алмай, жылылық нұрмен бірге жүр қозғалып. Бұл дүние жылуы жоқ, нұрсыз болса, әлемнен кім жүре алар пайдаланып? Дене атаулы теп-тегіс мөлдір болса, көлеңке орнығады қайда қалып? Барша ғалам тапжылмай тұрып қалса, бола ма уақыт деген өлшеу салып? Мақсұт тәртіп керексіз, тозаң жоқ, тексермей неге отырмыз мұны ойланып? Шымды жерде көресіз қара топырақ, шымды жерде көресіз қара топырақ, шіріген шөп тозаңнан болған құрақ. Егер оған дым тиіп, күн жылытса, жан кіріп, шып шығады гүл жапырақ. Өлген шөптің күлі еді тозған тозаң, онан тағы не шықты, байқа бірақ. Бұл соңғы шөп өлген шөп емес дерсің, шөп жанынан кім білді оны сұрап? Әлемде жоғалатын ешбір зат жоқ, өзгеріп түрленеді, ойла, шырақ. Дене киім сияқты күнде ауысар, жан ауысты деуіңіз қиынырақ. Ей, жастар, қалай дейсің бұл дүние? Ей, жастар, қалай дейсің бұл дүние? Мұны бүйтіп жаратқан қандай ие? Білімсіз, мақсұтсыздан шыққан болса, мақсұт, білім, ой шықты мұнан неге? Керексіз жаралған бір тозаңы жоқ, тәртібі таңқаларлық зор машине. Алыстан іздемей-ақ ойласаңыз, көру үшін жаралған көзіңізде. Себебі толымдының ісі толық, ең түпкі жаратушы мінсіз ие. Күш, білім, шеберлікті іс білгізер. Есті мінсіз шебердің ісі емес пе? Ұлықташа қорқытпай законменен, Молдаларша теңемей кәпірменен. Егер сөзім қонбаса көкейіне, Жығыларлық дәлеліңді айт ақылмен. Дағды күншіл, өзімшіл, айла мақтан, Қайырылмай дос-жарыңа жақынменен. Ар-ынсапқа не жауап берер едің, Түзу істі қисайтсаң тақылменен? Құдай жоқ, қиямет жоқ десең дағы, Арың жолдас емес пе мақұлменен? Адамның еркі қайда? Шын жаным, қорғаным, жалғыз сен, ақыл. Жүрегім, тілегім шынменен мақұл. Ақыл үшін құрбан барлығын, Анық ұқсам жарлығым. Налындым, жалындым, шиені шеш. Еркім емін тап, ойымды аш. Дертім бас, жазамды кеш. Рахым етіп, мені аяп, Бар ма еркім, сол дертім? Жетекшім, себеп, тым күшті ол, Бермес жол билеттім деп. Туғызған сол, айдап жүргізген, Әр өмірге кіргізген, Жылатқан, уатқан, қуантқан, Құлатқан да сол. Ерік қайда, не пайда? Жұлқынсам да табылар ма еркім жол? Жүрмек те, өлмек те, тумақ та сонан. Кім көнбес, көз кез келмес, Салмақ та ойлан. Себебі жоқ бір іс бар ма, Бәрі соған байланар. Ерік жоқ, атқан оқ, бір мен емес, Барша әлемге жол. Ойға да, бойға да еркін бермес, Неге сонша күшті сол? Ойласам, барша адам суға аққан дөңбек. Себепке, кезекке тамам жан көнбек. Әлсіз бен күшті тағы себептен. Кім құтылар кезектен? Жақсылық, жамандық, бәрін себеп билеп алған зат. Мен білдім, іс қылдым, өзім билеп дегеніміз тіпті ұят. Ақылдың жауабы. Шын ақыл бір мақұл түсірді оймағам. Мақсұтың, ындының еркін ғой саған. Жаралыстың берген еркі сол. Талап ет сен таза жол. Бұзыққа қызықпа, ындыныңды тура жолға сал. Жетсең де, кетсең де, мақсұтыңды бұзба, осыны ұғып ал. Бұл өмір екі айыр өзендей ағар. Сен қаққан әр жақтан кез келер қағар. Таза жолдан таймай барғаның, жетпесең де алғаның. Құбылсаң, бұзылсаң, не қызығып, не именумен, Қайта алмай байқалмай, себепке еріп жетектеліп өлдің сен. Міне еркім, шын көркім, ындынды таңба. Болмасқа, толмасқа мақсұтты салма. Талабыңды себеп билесе, Жанса мейлі, күймесе. Ие бол, тура жол берді хабар анық ақылнан. Терең ой, ындын қой, мұны табар сезімі ояу, есті жан. Кетті келді, кетті келді, толды семді, өзгеленді бұл ғалам. Туды, өлді, жанды, сөнді, өршіп енді қайтадан. Дөңгелеткен, өңгелеткен түк білімсіз күш пе екен? Тіпті мінсіз, кемшіліксіз есті қылған іс пе екен? Жан деген не, мүлде өле ме, Шын жоғалып сөне ме? Дене жөндеп, жоғары өрлеп, Тағы мен деп келе ме? Шыннан өзге құдай жоқ, шыннан өзге құдай жоқ. Анық құдай, шын құдай, Ұқпай қалып жүрмеңіз. Шын болмаса, кім құдай? Бұрын шын бар, бүгін шын, ертең шын бар, үш бөлек. Керегі жоқ бұлардың, бұзылмайтын шын керек. Шын махаббат қылуға шын сабырың жете ме? Көрінген әрбір сұлуға көңілің толқып кете ме? Олай болса, таза ақыл, әулиелік сенде жоқ. Баянсызға бәрі құл, жынданбаған пенде жоқ. Әулиедей асықтың, қасиетін былғайсың. Қылығын қылып жастықтың, бір қалыпты тұрмайсың. Әлде сайтан, әлде жын, бірін тастап, бірін мін. Адам емес, айуансың, неге тұрсың сенде шын? Адамдық борышым. Адамдық борышым: халқыңа еңбек қыл. Ақ жолдан айнымай, ар сақта, оны біл. Талаптан да, білім мен өнер үйрен. Білімсіз, өнерсіз болады ақыл тұл. Мақтанға салынба мансаптың тағы үшін. Нәпсіңе билетпе басыңның бағы үшін. Өміріңді сарп қыл өлгеніңше. Жоба тап, жол көрсет келешек қамы үшін. Қайтадан қайырылып қауымға келмейсің. Барыңды, нәріңді тірлікке бергейсің. Ғибрат алар артыңа із қалдырсаң, Шын бақыт, осыны ұқ, мәңгілік өлмейсің. Ғылымсыз адам айуан. Ғылымсыз адам айуан, Не қылсаң да, ғылым біл. Ғылымға да керек жан. Ақылсыз болса ғылым тұл. Ақылға еркін ой керек, матаудан ойды азат қыл. Әдеттеніп ертерек, өрісің кеңіп жылма-жыл. 40 жасымда ойладым, 70-темін мен биыл. Белді бекем байладым, әдеттеніп ой мен тіл. Атағы шыққан жақсыға ақылды байлап қолма-қол. Шатақ дін мен дағдыға шоқынба, досым, зиян бұл. Дұрыс деме құр ойлап, ақылға сынат, сабыр қыл. Жығылмайтын дәлел тап, бірезу болма өзімшіл. Мініңді тапса кім сынап от, аяғына бар жығыл. Қап бәлем деп кек тонап, сақтай көрме ойға зіл. Бақ мансапқа сиынып, болма боран, жел, дауыл. Аса сәнді киініп, қуыршақ болма, сәка күл. Тікенің болса бойыңда, ауырса да өзің жұл. Сергек болсын ойың да, еріншек болма, құрма сыл. Адамның ең асылы — қиянатсыз ақ пейіл. Ең зиянкес жасығы — тайғақ мінез, екі тіл. Сөз мінезі құбылса, ар-иманы жоқ деп біл. Аулақта жемтік сыдыраса, оны оймен айбан қыл. Дұспанға да бол әділ, түсірме ойға тат пен ніл. Ұмытпа, болсаң біздің ұл, осы өлеңді құлаққа.